Сәлем, достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Видеоны көрместен бұрын каналыма тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіздер. Бүгінгі видеомыздың тақырыбы құрма болмақ, құрма дәруменге бай жемістің түрі. Бұл жеміс көбіне Рамазан айында дастарханымыздан табылып жатады. Ал бүгінде ғалымдар дәруменге бай бұл жемісті жиі тұтынуға кеңес беріп отыр. Деген халықтарда құрма қасиетті тағам саналады. Жемістің 2-3 данасының өзі ақ ағзаға өте пайдалы. Күніне 3 құрма жеп қана ағзаны қажетті микроэлементтермен қамтамасыз етуге болады. Дәрігерлер тіпті тәтті әрі зиянды кәмпиттерді құрмамен алмастыруға кеңес береді. Ал ғалымдар құрманы 2-3 жыл аштықта талғажау етуге болатынын дәлелдеп отыр. Бұл жемістің осы және өзге де пайдасы туралы айта кеткенді жөн көріп отырмын. Бірінші пайдасы, құрма адамның асқа деген тәбетін жақсартып, жұмысқа деген қабілетін жақсартады. Екінші пайдасы, фруктоза мен глюкозаға бай бұл жеміс жүйкені тыныштандырып, ұйқыны қалыпқа түсіреді. Үшінші пайдасы, ғалымдардың зерттеуі бойынша құрманы көп жейтін адамдарда өкпедегі қатерлі дертпен ауру кемде кем кездеседі екен. Төртінші пайдасы, құрма құрамындағы магний бүйрекке тас жиналмаудың алдын алады. Сондай-ақ ағзадағы тұзды шығаруға көмектеседі екен. Бесінші пайдасы, мәйегін жарақат алғанда немесе күйген жерге жақса тез жазылады. Алтыншы пайдасы, дәрігерлер құрма жемісін тіс жиегі жиі қанайтын жандар мен туберкулез дертіне шалдыққанда көбірек жеуге кеңес береді. Жетінші пайдасы, құрма йодқа да бай. Қалғанша безінің қабынуымен ауырғанда бұл жемісті жеу дертке дауа болады. Сегізінші пайдасы, қаныңыз аз болса, бұл жемістің өзінен немесе жапырағынан шай жасап ішуіңізге болады. Тоғызыншы пайдасы, құрма құрамындағы моносахарид жүрек бұлшықеттеріне пайдалы. Оныншы пайдасы, құрма құрамындағы А және С дәрумендері иммунитетті көтеріп, суықтанудың алдын алады. Құрмалар жұмсақ, жартылай құрғақ және құрғақ болып келеді. Құрма адамға күш беріп, ер адамның белсенділігін арттырады. Жүрек, бауыр, бүйрек, асқазанға көмектеседі. Ми жүйесін жақсартып, жөтелге де оң әсерін тигізеді. Қатерлі дерттің де алдын алады. Құрманың құрамындағы амин қышқылының 23 түрі өзге жемістерде кездеспейді. Құрамындағы глюкоза мен фруктоза адамға зиянды емес, алайда қант диабетімен және семіздікпен ауыратындарға жеуге болмайды. Финики құрмаларын жүкті және бала емізетін әйелдерге жеу керек. Құрма жаңа босанған ананың жатыр бұлшықетін қатайтады, яғни бала босанғанда оның пайдасы болады. Құрма жүкті әйелдерді күйзеліске түсірмей, жүйке жүйесіне жақсы әсер етеді. Құрмамен ауыз ашуды сүннет деп білген мұсылмандар қасиетті Рамазан айында дастарханға құрма қоюды игі дәстүрге айналдырған. Тіпті құрманы ауыз ашардың сәні деп айтуға болатындай. Құрмадағы қант мөлшерінің көптігі ораза ұстаған адамның күні бойғы денесінің әлсірегенін кетіретіндігін айтқан мамандар құрманы жай уақытта да жиі жеп жүруге кеңес береді. Құрма қасиетті Құранда аталған жемістердің бірі. Сондықтан да құрманы тек қана қасиетті Рамазан айында ғана емес, басқа да күндерде тұтынуға кеңес беремін.